Қазіргі уақытта әлемдік экономикадағы теріс факторлар әсерінің күшейіп отырғанын ескере отырып, үкімет пен ұлттық банк экономиканың ұзақ мерзімді тұрақты өсімі мен жұмыспен қамтуды қамтамасыз ету үшін құрылымдық реформалар топтамасын әзірлеуде. Мемлекет басшысының тапсырмасын орындау үшін ұлттық банк ағымдағы жылы орта мерзімді перспективада инфляциялық таргеттеуге көшу бойынша шаралар кешенін іске асыруға кірісті. Ағымдағы жылғы 15-ші шілдеде ұлттық банк теңгенің айырбастау бағамының неғұрлым икемді және қалыпты қалыптастырылуын қамтамасыз ету мақсатында валюталық дәлізді кеңейту туралы шешім қабылдады. Алайда ғаламдық экономикадағы ахуал нашарлауда еліміздің негізгі экспорттық товарларына мұнай мен металдарға әлемдік бағалар төмендеуде, бұл ішкі жалпы өнімнің осу қарғындарына теріс әсер етіп, отандық экономиканың сыртқы күйзелістерге осалдығын арттыруда. Экспорттық кірістердің төмендеуі республикалық бюджеттің кірістеріне және елдің төмен балансына теріс әсер етуде. Бұл жағдайда үкіметтің және ұлттық банктің экономикалық саясаты бірінші кезеңде өндірістің құлдырауын, инвестициялық және кредиттік белсенділіктің қысқаруын, жұмыссыздықтың ұлғаюын және халықтың әл-ауқатының төмендеуін болдырмау мақсатында әлеуметтік экономикалық тұрақтылықты сақтауға бағытталатын болады. Үкіметтің экономиканың барлық секторларындағы құрылымдық реформаларының кешенін қолдау қажеттілігі инфляциялық таргеттеуге көшуді жылдамдатуға объективті алғы шарттар жасайды. Әлемдік экономикадағы іргелі теріс өзгерістер жағдайларындағы жаңа экономикалық саясат, экономикалық өсу және баға тұрақтылығы арасындағы теңгерімді қамтамасыз ету үшін жаңа ақша кредит саясатын талап етеді. Осыған байланысты Қазақстан Республикасының ұлттық банкі мен үкіметі 2015 жылғы 20 тамыздан бастап инфляциялық таргеттеу режиміне негізделген жаңа ақша кредит саясатын іске асыруға кірісу, валюталық дәліздің күшін жою және еркін өзгермелі айырбастау бағамына көшу туралы шешім қабылдады. Теңгенің айырбастау бағамы іргелі ішкі және сыртқы макроэкономикалық факторларды ескере отырып, нарықтық сұраныс пен ұсыныстың негізінде қалыптастырылатын болады. Бұл айырбастау бағамының өзгерістері әлсіреу жағына, сол сияқты нығаю жағына қарай орын алатынын білдіреді. Бұл әлемдік экономикадағы және ішкі валюта нарығындағы ахуалмен айқындалатын болады. Ұлттық банк теңгенің айырбастау бағамының нарықтық деңгейін қалыптастыруға араласпайды. Бірақ еліміздің қаржы жүйесінің тұрақсыздану қаупі туындаған жағдайда валюталық өктемдік жүргізу жолымен ішкі валюта нарығына қатысу мүмкіндігін өзіне қалдырады. Мемлекеттің араласуынсыз нарықтық сұраныс пен ұсыныс негізінде айырбастау бағамын қалыптастыру, экономикалық өсуді қалпына келтіру, кредиттік және инвестициялық белсенділікті арттыру, жаңа жұмыс орындарын құру және орта мерзімді перспективада инфляцияны 3-4% дейін төмендету үшін қажетті алғышарттар жасайды. Инфляциялық таргеттеуге негізделген жаңа ақша кредит саясатын іске асыру экономикалық саясаттың стратегиялық міндеттерін отандық экономиканың ұзақ мерзімді орнықты өсуіне, инфляцияның төмен деңгейіне қол жеткізу, жұмыспен қамту деңгейін арттыру және ел халқының әл-ауқатын жақсарту міндеттерін шешуге ықпал ететін болады.
Үкімет пен ұлттық банк халықтың әлеуметтік тұрғыдан осал топтарын қолдау және бағаның негізделмеген өсуіне әсіресе әлеуметтік маңызы бар өнімдермен көрсетілетін қызметтерге бағаның өсуіне жол бермеу жөнінде шаралар қабылдайтын болады.